Отандық екінші деңгейлі банк жұмысын тоқтатқан жеке кәсіпкерге 8 миллион теңге несие берген. Кредит алған зейнеткер. Ол бар ақшаны алаяқтарға түгел аударған. Банк табыс түгілі, мемлекеттік тіркеу жоқ жеке кәсіпкердің қолына неге миллиондарды ұстата салды. Енді кредитті кім төлейді? Осы мәселені талқылаймыз. Саламатсыз ба, сіз NoFake жобасын көріп отырсыз. Бүгінгі бағдарламаны астаналық Дәметкен апайдың басына түскен жағдайға арнап отырмыз. Алаяққа алданғандар туралы әдетте жаңалықтардан, әлеуметтік желіден жалпы естіп көріп жүрміз. Қалай болғанда да адамның өз аузынан естісек, оның баяндап берсе, өзгелерге сабақ болама деген мақсатта зейнеткердің үйіне бардық. Дәметкен апай жүзін жасыруды өтінді. Үйде отыратын, маған дейтін, звондады, срочно сіздерге дейтін, посылка келе жатыр деді, Қазпочтадан. Сіздер маған дейтін кодты бере қойыңыз, сіздерге смс-қа код келіп тұр деді. Сейчас через 20 минут доставка болады деді. Сосын, ну хорошо деп алдында, мен просто посылка күтіп оттым. Мен как раз қағаздар келу керек еді. Олар да айтып тұр, документы келіп тұр деп. Сосын бере қойдым кодты. Документім келе жатыр ғой деп, ол қайдан білейін. Содан кейін дейтін, тек сразу бір 20 минуттан кейін ба звондады. Видеоны звондады в форме. Артында флагы тұр. Удостоверениесін көрсетті. Алаяқ өзін әділет департаментінің басшысымын деп таныстырған, сөйтіп сіздің атыңыздан біреулер бірнеше банктен несие алды. Біз миллиондаған қарызды арнайы мемлекеттік бағдарлама аясында тоқтаттық, енді тағы бірнеше банк қалды. Оларды да жабамыз, көмек керек пе деп сұрайды. Мошенниктер сіздің неге кіріп, неше түрлі банктен сразу кредит алып жатыр. Біреу 5 миллион, бір жерден 9 миллион деді, бір жерден 12 миллион деді. Сосын мен дейтін шоке болып тұр ғой, қайдағы ондай 5 миллион, 9 миллион. Я говорю, мен оны жабатын қалым жоқ, жағдайым жоқ вообще. Мен пенсионерім, несчастный 150 мың ақша аламын. Қайдан жабам мен оны дейтін. Сосын давайте мен сіздерге помогу, осылай жабайық. Анаған көнді, мен қайдан білейін оны. Сонымен әлгі алаяқтар бірнеше банктен алынған несиені тоқтатыптымыз. Зейнеткердің телефонына дәлел ретінде жалған анықтамалар жібереді. Солардың бірі Каспий банк. Құжатта 7 миллион теңге кредит толық жабылды деп жазылған және банктың реквизиттері көрсетілген. Ал қол қойған 4-ші бөлімше басшысының орынбасары Ламтадзе екен. Біз Каспий банкке сауал жолдап, құжатты көрсеттік, баспасөз қызметі басқаны айтпағанда Ламтадзенің бөлімше басшысы орынбасары болып қалғанының өзі құжаттың фейк екенін көрсетіп тұр деген жауап жіберді. Михаил Ламтадзе Каспийдің басшысы, яғни банктың атынан келген құжат жалған. Сондықтан құрметті көрермен, белгісіз біреу жіберген қағазға құрандай сенбеңіз, асықпаңыз. Сол мекеменің өзіне хабарласыңыз. Зейнеткер болсаңыз, балаларыңызбен, туған туыспен ақылдасыңыз. Құжатты көрсетіңіз, тексертіңіз. Айтты ғой, что Народный банктен нені списать етті, сосын Каспийден списать етті деп сөйдеді. Сосын Береке банкке көшті, айтады, Береке банк дейтін дан ақшаны придется алуға деді. Оған екінші телефон керек дейді, деп айтты маған. Сосын жарайды, менде бар екінші телефон, не істеу керек екінші телефонын дедім. Мен өзім ондай телефонды күшті разбираться етпеймін. Ол маған айтты, қайты кнопкаға бас деп, сол кнопкаға басып отырдым мен Рустамға қарап. Оның маған өзі видеомын бәрін показывать етті, қай жерге қандай кнопканы басып, қалай басыны бұруға, карточка қалай бәрін айтып отырды. Сосын ан жақтан солай одобрение келді. Зейнеткердің несиеге онлайн өтініш бере алмайтыны анық, алаяқтар оның әр қадамын айтып отырған. Дәметкен апай алаяқ жазған хатты да көрсетті. Қаскөй 2 күн бойы қыр соңынан қалмай қойған. Назар аударыңыздар, ешкіммен сөйлеспе, ешкімге тіс жарма деп бұйрық берген. Қайдасыз, бос емеспін десе, не істеп бос емессің, банкке бардың ба, адамдар не деп жатыр, ақша таптың ба? Сізге менің орынбасарым хабарласады, өзім жиналыстам деген сияқты манипуляциялық смс-тер жазған. Ойлаңызшы, департамент басшысы азаматтарға жеке хабарласып, дәл осылай күнімен хат алмасып отыра ма?
күдіктенетін, күмәнданатын жағдай ғой. Сонымен алаяқ дегеніне жетті. Банк Дәметкен апайға 8 миллион теңге несие берді. ИП у меня не действующий. Соны сұраған жоқ. Хоум кредиттің автоматына салдым. Каждый иіндерді жазып, солай Бірнеше 8 кісіге миллиондап салдым. Содан кейін маған айтты дейтін, Народный банктан дейтін, тағы 5 миллион ақша сіздерде өтіп тұр, 5 миллион наличка тауып беріңдер, соны жабайық, содан кейін болады деп шаруа. Сосын мен 5 миллионды қайдан табам? Менде ақша ондай жоқ, 5 миллион қайдан табам мен деп, сіздерге дейтін, үкімет дейтін жартысын жауып береді, бірақ сен хотя бы 2 миллион жарым ақша табуың керексің. Мен қазір неден банктен сұрайым, чтобы сіздердің жартысын погасить етсін, что вы и так жертвы деп сөйлеп тұрғы маған. Сосын барып маған күнәм түсті. Бірақ бәрі кешеді. Зейнеткер алаяқтың айтуымен ақшаны банктың банкоматы арқылы 8 адамның шотына аударған. 2 күн туған туысымен мүлдем тілдеспеген Дәметкен апай тек боларыс болып, бояуы сіңген соң жақындарына хабарласып полиция шақырған. Астана қаласы полиция департаментіне де сауал жолдадық. Бұл іске қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеру жүріп жатыр. Қылмыстық кодекстің 201 бабына сәйкес деректерді жариялай алмаймыз деп қысқа қайырған. Яғни 8 дроптың кім екені анықталды ма? Қолды болған ақшаны қайтаруға мүмкіндік бар ма деген сұрақтарға қазір жауап жоқ. Ескеретін жағдай, астаналық зейнеткер полиция бөлімшесіне барғанда алаяқпен әлі байланыста болған, тіпті онымен тергеушілер де сөйлескен. Алаяқтарға алданғандардың мәселесін қозғап, алаяқтар мен екінші деңгейлі банк қызметкерлері арасында байланыс болуы мүмкін деп жиі айтып жүрген депутат Мұрат Абеновтің де пікірін білдік. Өйткені екінші деңгейлі банк жұмысы тоқтаған жеке кәсіпкерге несие берген. Барлық несие міндетті түрде аяғымен баруың керек, және арызды қолмен жазуың керек. Сол кезде ғана саған несие беру мүмкін. 24 сағат бойынша несие ұстап тұру керек. Ол да шығаруға болмайды. Және ол кезде тексеру керек. Төртінші мәселе бұл әрине жаңағы адамның айлығын тексеру керек. Қаншалықты ол айлығы өз сол қарыз төлеуге мүмкін. Сіз айтқандай бірнеше миллион болатын болса, әрине зейнеткерде ондай ақша жоқ. Және бұлар ондай айлық несие берем деп, оның орнына кредиттік досье жасаған, және басқа құжаттар салу мүмкін. Сол себептен әрине бұл жерде зерттеп қараса көп заңбұзушылық бар сияқты. Оны міндетті түрде агенттікке хат жазу керек, тексерту керек. Және банк жағынан бірде-бір қате болатын болса, ол несие заңды түрде сотсыз списанияға шығару керек. Біз қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне бұл банктың әрекеті заңды ма деп сауал жолдадық. Баспасөз қызметі бұл жаңа жеке тұлғаға қатысты мәселе болғандықтан жәбірленушінің өзі өтініш арқылы банкке қатысты сауал жолдап өтініш жазуына болады, тексеру жүргіземіз деп жауап берді. Ал екінші деңгейлі банктың өзі не дейді? Банк аталған кредит бойынша берешекті өндіріп алу жөніндегі барлық шараларды сот тәртібімен іс қаралу кезеңінде тиісті сот актісі заңды күшіне енгенге дейін тоқтата тұру туралы шешім қабылдағанын хабарлаймыз. Сонымен бірге Қазақстан Республикасының банк құпиясы және клиенттердің дербес деректерін қорғау туралы заңнамасының талаптарына байланысты осы өтініш бойынша қосымша мәліметтерді ашу мүмкін еместігін атап өтеміз. Тексеру барысында пайдаланатын мемлекеттік базалар мен сыртқы дереккөздердегі ақпарат уақытылы әрі дұрыс жаңартылған жағдайда банк қызметі тоқтатылған жеке кәсіпкердің атына кредит бермейді. Яғни бар мәселе мемлекеттік базада болып тұр. Заңгерлер бұл жерде банктың де жауапкершілігі барын айтады. Біз бірнеше заңгерге жаздық. Міндетті түрде клиенттің төлем қабілетін тексеру керек еді деп отыр. Оның үстіне былтыр Қазақстанда тұтынушылық несиелерді беру ережесі өзгерген. Банктер қарыз алушыға 8 сағаттан 24 сағатқа дейін уақыт беруі тиіс. Егер қарыз сомасы 590 мың теңгеден 1 миллион теңгеге дейін болса, ақша 8 сағаттан кейін аударылады.
Ал 1 миллион теңгеден асатын жағдайда қаражат тек 24 сағаттан кейін беріледі. Бүгін біз баяндаған жағдайда бұл ережеде сақталмаған, кешкі сағат 5-те өтініш берген адамға таңғы 9:30-да, яғни 14-15 сағаттың ішінде 8 миллион теңгені ұстата салған. Жалпы банктер қазір дұрыс бақылауда емес. Өкінішке орай солай. Бізден байқағанымыз көп алаяқтық несиелер банкілердің қызметкерлері жасайды. Заңды бұзады, электронды қол орнына қояды, биометрия өтпейді, ақшасын тексермейді. Бірақ банктер жасаған барлығын агенттік солардың жағына шығарып береді. Бұл өте үлкен проблема. Біз заң қабылдадық, қатаң заң қабылдадық. Банк жауап беру мүмкін, егер қарыз алушының жеке басын тиісті түрде тексермесе, немесе несие сәйкестендіру рәсімдері айқын бұзушылықтармен жасалса. Үшіншіден, банк қызметкерлері күдікті операциялар делемесе. Мұндай жағдайларда адам несие дұрыс емес деп сотқа жүгініп, сот арқылы шартты жарамсыз деп тануы мүмкін. Енді астаналық зейнеткердің ісін полиция қанша уақыт қарайтыны белгісіз, ол істің күрделілігіне байланысты кейбір іс бірнеше аптада ашылуы мүмкін, ал күрделі істерге бірнеше ай кетуі ықтимал. Егер бірнеше өңір немесе шетелдіктер араласса, тергеу тіпті ұзаққа созылады. ақш-тағы Браун университетінің профессоры Стивен Сломанның сұхбаты есіме түсіп отыр. Ол 86 жастағы анамнан соңғы кезде не естідің және не үшін бұл ақпаратқа сенесің деп жиі сұраймын. Қарт анама қарау, оны мұқият бақылау жеке жауапкершілігім деді. Профессор жалған ақпарат, алаяқтық өршіп тұрған кезде адамға адам қамқор болу мәдениетін қалыптастыру керек деп есептейді. Шынымен де қазір әсіресе зейнеткерлерден әлеуметтік желіде не оқып, не көргенін, кіммен сөйлескенін және алған ақпараттан қандай ой түйгенін сұрап сөзге тарту біздің де міндет болып отыр. Өйткені алданғандар саны азаймаған. Менің айтайын деген осы. Ақпаратты оң ойланып қабылдаңыз, алдануға асықпаңыз. Жүздескенше.